Tikelay Ferdin Forum Büro. Almaty oblasındagı Baysirke aulunun tırgındarı aynala külge aynalıp dep narazı. Köktem küzde üydün aulası men köşe suğa lık tolat al atkamnerlerden kayır jok. Kal ergesine jakın mañdan baspana salgandar äwel basta bul suulu sazdı jer ekenin aytıp eşkim eskertpegenine kapalı. Kırvar karajat jımsap şaŋırağımız şattıkka tolat degen jurt bıltırdan su keşip jür. Takırıp tolırağı arptesim Bauırjan Jaksınbet aytıp bersin. Baysirke ауылындағы жаңа құрылыс аумағында тұратын жұрттың бірнеше жылдан бері қадыры қашқан, көктем келсе маңайға су жайылып, бір сәтте көлге айналады дейді. Соның салдарынан үй іргесі сөгіліп, кірпіштері үгітіліп жатыр екен. Тұрғындарға ары-бері қатынау да қиындай түсіпті. Бірінші рет емес, жылдағысы осы, жылдағысы осы. Қаншама адамдар ақшаларын салып осы жерге үй салып отыр. Сырыс үйлер мысалы, балалар ауру, құрғақ кезінде сатады ғой бұлар жерді. Құрғақ жаздың күні мысалы 3 ай қып құрғақ айбет болып тұрады. Сол кезде сатып-сасып жібереді. Мына арықты әкімдік қызметкерлері таңертең қазып кеткен. Алайда бұл жағдайдан тұрғындардың басым бөлігі хабарсыз болып шыққан. Мұнда не құбыр тасталып, не бетік көмілмегендіктен тұрғындардың көліктері не шыға алмай, не кіре алмайды. Енді өз беттерінше қайтадан көміп әлек. Бұл арық вообще түспейтін еді. Телевидение сіздер келет деп келген үшін, вот біздің рұқсатымсыз машинам тұр әне ана жерде. Біздің рұқсатымсыз қазып тастаған. Ешкім білмейді қайдан шығып атқанын. Біреулер айтады, ана дамудан келіп атыр, сол жақтан су құйылады дейді. Біреулер айтады, ар жақта бұлақ су бар, соны тоқтату керек, жабу керек дейді. Ауыл іргесінде бұлақ көзінің барын әкімдік қызметкері де растады. Көктем мен күзде су көтеріліп, Османға жайылады екен. Ал жеке компаниядан шығатын қалдық су өз арнасымен ағып кетеді. Одан еш қауіп жоқ дейді әкімдік. Ашынған жұрт осы уақытқа дейін мұндай проблеманың барын білсе де ешқандай шара қолданбаған жергілікті атқамнерлерге ашулы. Сіздердің келетіндеріңізді мен де вообще білгенде жоқпын, қазір ғана естігеннен кейін келіп отырмын. Ал кеше біз халықпен жиналғанда осы жерде 5-6 азамат жиналып осылай шешімге келгенбіз. Колхоздың полясы болатын пойма дейтінбіз. Кішкене заболоченный жаңағы несі ылдымы көп, сондай жер болатын. Сол жерді енді мәтін ауыстырып бөліп сатып атқан ғой. Судан әбден зәбір көрген жұрт мәселенің оң шешімі табылса екен дейді. Болмаса Айгүннің аманда тұрып жатқан үйлерін су шайып кетеме деп қауіптеніп отыр. Бауыржан Жақсынбет, Думан Сүлеймен, Информбюро.